Ең негізгі мәселе соның көтерілуінде, қайтадан көтерілуі керек, тиіс. Оны тек жақындары, жәбірленуші тұрғысындағы заңдық тұрғыдан құқысы бар адамдар ғана емес. Мемлекет басшысы, үкімет, парламенттегілер өздері қолға алуы керек. Өйткені екі тұлғада саяси өзгеріс жасауды елде, мемлекетте. Құлдырауға кетпеуді, мемлекетті сақтап қалуды, шын мәніндегі тәуелсіз демократиялық құқықтық мемлекетті құруға ұмтылғандықтары үшін мына жемқорлыққа салынған бір адамның билеп төстеуіне арналған мемлекет ол алысқа апармайды, ол құрдымға кетеді. Алткенің айтқан сөзі бар, бүткіл билікті, мемлекеттік билікті бір адамның қолына шоғырландырып қою ол тәуелсіздіктің тағдырын құздың басына қойғанмен бірдей. Кезген сәтте ол төмен құлайды. Өте қауіпті нәрсе екендігін ұқтырып айтқаны ғой. Сондықтан бұл екеуі де мемлекетшіл адамдар, екеуі де тәуелсіз мемлекеттің, тәуелсіз Қазақстанның іргетасын қаласқан адамдар. Бірақ кейін Назарбаевтың ұстанған саясаты дұрыс болмағандықтан да оған қарсы тұрған, көшті оңға бұруды, демократиялық бағытқа бұруды. Соны қолға алғандықтары үшін де, батыл соған кіріскендіктен де екеуі қайғылы қазаға ұшыратылды. Осы екі қылмысты ашпаса, жаулы күйінше қоятын болса, онда бүгінгі билік, кешегі биліктің қылмысын жасырғанмен бірдей болып шығады. Оны қазіргі билік жақсы түсінуде деп ойлайсыз ба? Осыны қазіргі билік түсінуге тиіс. Біз үнемі айғайлап та айтып жүрміз, ащы да айтып жүрміз, батырып та айтып жүрміз. Мәселен төтесінен қойып, тыныштық беріп отырған жоқпыз. Кешегі ана диктатордың өзінің тұсында. Сол кездің өзінде осы мәселелерді қайта-қайта күн тәртібіне қойып, сұрау салып, қудалау жасап, сөйткеннің өзінде болар болмас қозғалыс болды, сөйінші тынды. Ал енді соны қазіргі билік шынымен де әділетті Қазақстанды орнатамыз десе, осындай кешегі жасалған қиянаттарға, қылмыстарға ден қою керек, назарға алу керек та, соларды ашу керек ету керек. Қазақстандағы, мен айтар едім, ол тек қана біз біліп отырған көбінесе көптің көз алдында тұрған екі қасірет қана емес, одан басқа да қасіреттер бар, үлкен қасіреттер бар. 2011 жылғы Жаңаөзенде қырғынды алып қарайық. Мұнайшыларды, ереуілдегі мұнайшыларды не істеді? Оқпен қырып салды, атты, қан төгіс болды, адам өлді, бейбіт халық өлді. Қылмыскерлер басқалар емес. Ол әлгі террористер шықты, аналар шықты, мыналар шықты деп соқтүйек қақтығыстарда адам шығындар болды ғой Қазақстанның кейінгі 30 жылғы тарихында. Оларды айтып отырған жоқпын. Таза тек қана. Ал халайық, айтылған тұжырымдарға қалай қарайсыздар? Өтірік оппозиция болсын, жаман атты аманат болсын, жоғарыдағылар халықтың үніне құлағын серек асады. Ал бізге халықтың қалай ойлайтыны, болашақты қандай етіп көргісі келетіні маңызды. Себебі өзіміз де қара халықтан шыққанбыз, қара халыққа тиесіліміз. Өзіміз болмасақ, жалғыз қалармыз. Сондықтан өз ойыңызбен бөлісіңіз, шындыққа ат салсайық. Қазағым ау, бұл ақпарат дұрыс па өзі? Пікірталасты көзқарас екенін түсінеміз. Кейбіреуі келісіп, кейбіреуі келіспеуі де мүмкін. Алайда шындықты ылғи ортасында табу мүмкін деген еді шығыс философтары. Ал біздің ойымызша, шындықты ой көкірегі ояу халық қана қалыптастырады. Себебі халық бәрін біледі. Бірақ Нұрбот Тоқаевтың құлы болмау керек. Егер сіз еркін ойлайтын адам болсаңыз, комментарийге жазып кетіңіз. Мәссаған, не айтарымды да білмей қалдым ғой. Өз ұстанымымды әлі толық шешпедім. Бір жағынан бұл адамның айтқаны да шын сияқты. Бірақ біздің өмірді ол көрді ма десеңші? Қара халықтың зарығуын түсінем екен. Білімі зор болса да, өмірлік тәжірибе басқа ғой. Ол түсінбесе, біздің көрермендеріміз әлбетте түсінеді ғой. Достар, аға мен апалар, сіз өз ойыңызды ақыл айтқандай жазып жіберсеңіздерші. Біз жастар, көпті көрген үлкендердің ойын тыңдайық. Комментарийге жазыңыз. Пақ шіркін, әдемі айтты ма? Әлде әдемі сөздің астары ондай керемет емес пе? Біз бұл кісінің не айтқысы келгенін түсінген сияқтымыз. Бірақ сіздердің де не ойлағаныңыз қызық. Билікті жамандауға барлық адамның шамасы келеді, ал бір өзгеріс ұсынуды көбісі ұмытады. Қазағым, ондай болса ұсыныстарыңызды сіздер жазып жіберіңіздерші.
мәселені шешу үшін немесе жалпы тақырып бойынша айтатыныңыз бар болса, ұялмай пікіріңізді жазыңыз. Саяси ұстанымы үшін, билікке қарсы тұрғандығы үшін ғана құрбан болған адамдар көп, өте көп. Мына кейінгі қаңтардағы қанды қырғынды алып барайық 22-ші жылға. Осының өзінде 238 адам дейді ресми түрде. Шынымен одан да көп адам құрбан болды. Сол сияқты Жаңаөзенде де 2011 жылғы адамдардың саны 16-17 емес, одан да көп. Әлдеқайда көп, иә. Оның сыртында тағы қаншама қатардағы әрбір аймақтардағы белсенділер, журналистер жұмбақ жағдайда қазаға ұшырады. Мінекей соның бәрі қозғалу керек. Тек осы екі тұлғаға ғана қатысты қылмыстық істер емес, аналардың бәрі де қозғалу керек. Бүткіл қылмыс ашылу керек. Бізде қазір 37-38 жылдардағы саяси қуғын сүргін кезіндегі жазаланып атылып кеткен адамдарды сын қайта қарап құжаттарын, олардың ақталмағандарын ақтап, сондай бір ізгілікті жұмыс басталды ғой. Сол сияқты мынаны қазір қолға алу керек. Қазір сол 30-40 жылдардағы репрессияны соны бітіріп алайық, содан кейін барып мынаны қолға аламыз деп кезекке қоюға болмайды. Бүгін ізі әлі толық суып үлгермей жатып, сол саяси террорлық, саяси өктемдікпен жасалған жеке адамдардың, мемлекет басында билігінде отырған адамдардың жасаған қанды қол қылмыстарын ашу керек. Онсыз әділет болмайды. Ал оларды ашу әрине оңай шаруа емес. Бұл жерде билік халықтың қолдауына сүйенсе, халықтың талабын орындаса. Ал халайық, айтылған тұжырымдарға қалай қарайсыздар? Өтірік оппозиция болсын, жаман атты аманат болсын, жоғарыдағылар халықтың үніне құлағын сирек асады. Ал бізге халықтың қалай ойлайтыны, болашақты қандай етіп көргісі келетіні маңызды. Себебі өзіміз де қара халықтан шыққанбыз, қара халыққа тиесіліміз. Өзіміз болмасақ, жалғыз қалармыз. Сондықтан өз ойыңызбен бөлісіңіз, шындыққа ат салсайық. Қазағым ау, бұл ақпарат дұрыс па өзі? Пікірталасты көзқарас екенін түсінеміз. Кейбіреуі келісіп, кейбіреуі келіспеуі де мүмкін. Алайда шындықты ылғи ортасында табу мүмкін деген еді шығыс философтары. Ал біздің ойымызша, шындықты ой көкірегі ояу халық қана қалыптастырады. Себебі халық бәрін біледі, бірақ Нұрбот Тоқаевтың құлы болмауы керек. Егер сіз еркін ойлайтын адам болсаңыз, комментарийге жазып кетіңіз. Мәссаған, не айтарымды да білмей қалдым ғой. Өз ұстанымымды әлі толық шешпедім. Бір жағынан бұл адамның айтқаны да шын сияқты, бірақ біздің өмірді ол көрді ма десеңші? Қара халықтың зарығуын түсіне мекен. Білімі зор болса да, өмірлік тәжірибе басқа ғой. Ол түсінбесе, біздің көрермендеріміз әлбетте түсінеді ғой. Достар, аға мен апалар, сіз өз ойыңызды ақыл айтқандай жазып жіберсеңіздерші. Біз жастар, көпті көрген үлкендердің ойын тыңдайық. Комментарийге жазыңыз. Пах шіркін, әдемі айтты ма? Әлде әдемі сөздің астары ондай керемет емес пе? Біз бұл кісінің не айтқысы келгенін түсінген сияқтымыз. Бірақ сіздердің де не ойлағаныңыз қызық. Билікті жамандауға барлық адамның шамасы келеді, ал бір өзгеріс ұсынуды көбісі ұмытады. Қазағым, ондай болса ұсыныстарыңызды сіздер жазып жіберіңіздерші. Мәселені шешу үшін немесе жалпы тақырып бойынша айтатыныңыз бар болса, ұялмай пікіріңізді жазыңыз. Соң заңға сүйене отырып, ақиқатына барса, батыл іс қимыл жасаса, сонда қоғам тазарады. Бұл тек қана кешегі қылмысты ашу, соған баға беру, саяси құқықтық баға беру ғана емес, ол мемлекеттің өзінің жіберген қателігін кім басқарып тұрса да, қазіргі басшылықтағыларда кешегі мемлекет басшылығының құрамында болды. Олар үшінсін, ең алдымен олар үшінсін. Мен айтар едім, мысалы президент Тоқаевтың өзі үшін үлкенсін. Оның тікелей соған қатысы бар деген әңгіме емес, бірақ билікте болды ғой. Үкіметті басқарды. Министерлікті басқарды, үкіметтің құрамды мүшесі болды деген сияқты, сенатты басқарды. Сондықтан ол адамдардың арына үлкен сын, ең алдымен арына, адамгершілігіне. Содан кейін тікелей міндеті. Президент ретінде азаматтардың конституциялық құқығы, өмір сүру құқығы, қауіпсіздігі сол үшін де жауапты ғой, ең негізгі міндеті. Сол жағынан алғанда да, соң мемлекеттегі тұрақтылықтың болуы үшін, елдегі жаңағы ынтымақтың болуы үшін ең алдымен бірінші басшы жауап беретін болса, бірінші басшы осындай қылмыстарды тазарту керек, қылмыстық істерді ашу керек.
Бұдан басқа да қылмыстың түрлері көп енді. Экономикалық қылмыс тағы басқа. Ол өз алдына бір тақырып. Тапсырма берген Ержан Өтембаев болды деген нұсқаға сіз сенбедіңіз. Жаңағы Заманбек. Ал халайық, айтылған тұжырымдарға қалай қарайсыздар? Өтірік оппозиция болсын, жаман атты аманат болсын, жоғарыдағылар халықтың үніне құлағын сирек асады. Ал бізге халықтың қалай ойлайтыны, болашақты қандай етіп көргісі келетіні маңызды. Себебі өзіміз де қара халықтан шыққанбыз, қара халыққа тиесіліміз. Өзіміз болмасақ, жалғыз қалармыз. Сондықтан өз ойыңызбен бөлісіңіз, шындыққа ат салсайық. Қазағым-ау, бұл ақпарат дұрыс па өзі? Пікір таласты көзқарас екенін түсінеміз. Кейбіреуі келісіп, кейбіреуі келіспеуі де мүмкін. Алайда шындықты ылғи ортасында табу мүмкін деген еді шығыс философтары. Ал біздің ойымызша, шындықты ой көкірегі ояу халыққа қалыптастырады. Себебі халық бәрін біледі. Бірақ Нұрбот Тоқаевтың құлы болмауы керек. Егер сіз еркін ойлайтын адам болсаңыз, комментарийге жазып кетіңіз. Мәссаған, не айтарымды да білмей қалдым ғой. Өз ұстанымымды әлі толық шешпедім. Бір жағынан бұл адамның айтқаны да шын сияқты. Бірақ біздің өмірді ол көрді ма десеңші? Қара халықтың зарығуын түсіне ме екен? Білімі зор болса да, өмірлік тәжірибе басқа ғой. Ол түсінбесе, біздің көрермендеріміз әлбетте түсінеді ғой. Достар, аға мен апалар, сіз өз ойыңызды ақыл айтқандай жазып жіберсеңіздерші. Біз жастар, көпті көрген үлкендердің ойын тыңдайық. Комментарийге жазыңыз. Пах шіркін, әдемі айтты ма? Әлде әдемі сөздің астары ондай керемет емес пе? Біз бұл кісінің не айтқысы келгенін түсінген сияқтымыз. Бірақ сіздердің де не ойлағаныңыз қызық. Билікті жамандауға барлық адамның шамасы келеді. Ал бір өзгеріс ұсынуды көбісі ұмытады. Қазағым, ондай болса ұсыныстарыңызды сіздер жазып жіберіңіздерші. Мәселені шешу үшін немесе жалпы тақырып бойынша айтатыныңыз бар болса, ұялмай пікіріңізді жазыңыз. Нұрқадыловтың, Алтекенің жаңағы өлімдеріне қатысты, жаңа өзендегі өлімдерге қатысты, бенефициарды барлығы біледі, түсінеді, бірақ ешкім оны енді ашық айтпайды. Бір белгілі алаңдарда ғана айтылады да қойылады, бірақ та біз барлығымыз түсінеміз. Бұндай авторитарлы режимде ондай үлкен саяси оппозициялық тұлғаларға адамға күлкінішті өз-өзін үшірет атты, тападай тал түсте көмекшілермен алып кетіп қалан сыртын атып тастау деген енді бұл сұмдық қой былай қарағанда. Білмеймін, бізге жастар үшін бұл сұмдық. Біз солдың кезінде студенттеріміз, мен журналистикада оқып жүрмін, сонда мен есімде біз группада бір 4 студент жас алашқа жібердік, үнсіздік үрейі деп. Сонда біз өзіміздің азаматтық ұстанымызды қосу керек болды. Бізден ешкім оны талап еткен жоқ. Енді жалпы бұл бұның барлығының авторитарлы режимде бұндай дүниелер тек қана бір адамның бұйрығымен ғана құрдан-құр ешкім бұндай қадамдарға бармайтыны да түсінікті. Бірақ біз барлығымыз келісіп келе жатырмыз қоғамға. Сен тиіспеде, мен тиіспе деген сияқты да. Бәрі түсінеді, бірақ айтуға қорқамыз. Саяси ықпал жетіспейді. Мүмкін қазіргі биліктің бұл мәселені ашуға саяси ықпалы да жетіспейтін шығар. Бәлкім әлі күнге дейін бұрынғы режимнің ықпалы бар деп ойлайсыз ба? Бәрін бұрынғы режимнің ықпалына итеріп тастап, жауапкершіліктен сытылып кетуге болмайды. Егер қазіргі билік басындағылар сондай ұстанымда болатын болса, онда олардың табанының тайғанақ болған. Тіреуші жоқ. Тіреуші деген тіреу кім ол? Тіреуші, сүйеніші биліктің тек қана халық. Алтекен айтқаны бар. Егер елдің ішіндегі мәселелер дұрыс шешілетін болса, халықтың тарапынан билік қолдау табатын болса, елде сондай ғана тұрақтылық болады дейді. Ал ондай тұрақтылығы бар мемлекет сыртқа жалтақтамайды. Өзінің сыртқы саясатын ішкі мәселесінде өзі шеше алады. А біз ондай емес. Бізде қазіргі билік халыққа сене алмайды. Ал халық бұл билікке сенбейді. Сондықтан да бізде тұрақтылық бар деп айта алмаймыз. Ал сыртқа қарап, әсіресе екі көршіге, Ресей мен Қытайға қарап жалтақтау, немесе алыстағы Америкаға бой созып қарап қою қалай болады деп. Ол сол биліктің халықтың тарапынан қолдау таппағандығында, халықтың сенімін ақтай алмағандығында. Ал халықтың сеніміне кіру үшін, ақтау үшін халыққа адал қызмет ету керек. Ол сөз жүзінде бәрі айтады. Депутат та айтады, биліктегі сот та айтады,
прокурор да айтады, президент да айтады, үкімет басшылары да айтады. Біз халыққа қызмет етеміз. Иә, құр сөз. Құр сөз. Оны істеделдеу керек. Істеделдеу үшін осы қылмыстарды ашу керек. Жіберген қателіктер болса, оны мойындау керек. Міндетті түрде мойындау керек. Жауапкершілікті ала білу керек. Сонда оны мойындау арқылы, өзінің қатысы болсын, болмасын мойындау арқылы, ол адамгершілік жасайды, ізгілікке барады. Ол тазарудың жолына шығады. Мойындамаған адам қылмысын жасай береді. Емесе қылмыс жасағандар жасыра береді. Мәселен,